Осы апта еліміздің қорғаныс саласы үшін бірқатар жаңалыққа толы болды. Қазақстан қарулы күштерінің 120 жауынгері бітімгерлік мақсаттағы операцияларды орындау үшін Ливанға аттанды. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында болды. Кездесуде қарулы күштердегі қазіргі ахуал мен оны одан әрі дамыту жолдары талқыланды. Енді мектептердің жанынан жас сарбаз сыныптар ашылады. Бұл туралы аптаның сейсенбі күні орталық коммуникациялар алаңында өткен брифингте қарулы күштер бас штабы бастығының орынбасары Мұхамеджан Талас мәлімдеді. Ливанға әскер жіберген дұрыс па? Қарулы қақтығыс өршіп тұрған таяу шығыстағы әскери шиеленіске қатысудың маңызы қандай? Қазақстан қарулы күштерінің әлеуеті көңіл көншіте ме? Әскери қызметшілерді баспанамен қамту мәселесі шешімін тапты ма? Ассалому алейкум, әлеумет. Бұл ерекше көзқарас бағдарламасы және оның жүргізушісі Зейін Әліпбек. Азия құрлығында ұрыс ошақтары азаяр емес. Экстремистік ұйымдардың белсенділігі күн санап артып келеді. Бұл ахуал қазақ қарулы күштеріне қорғаныс мәселесінде қосымша міндеттер жүктеп отыр. Ендеше оның әлеуетін бір шолып шығу үшін студиямызға Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Талғат Мұхтаров мырзаны шақырып отырмыз. Талғат Сәбитұлы, кеш жарық. Кеш жарық. Студиямызға қош келдіңіз. Енді әңгімемізді бірден әскеріміздің бүгінгі жай күйінен бастасақ. Қазақ әскерінің әлеуеті бүгінгі күні қандай? Өздеріңіз білесіздер, биылғы жылы біздің қарулы күштеріміздің құрылғанына 26 жылын атап өттік. Содан бері егер мынау әлемдегі ең қуатты әскерлеріне салыстырып қарасақ, мәселен, Америка құрама штатының армиясына 250 жыл болды. Англия әскерлеріне 300 жыл болды. Өзіміздің мынау көршілес Ресей армиясына 100 жыл толды. Солармен салыстырған кезде біздің 26 жыл әрине өте қысқа мерзім деп айтуға болады. Бірақ оған қарамастан, мен ойлаймын, жаңағы осы қысқа мерзімде елбасымыздың, жоғарғы бас қолбасшымыздың жетекшілігінің арқасында біздің қарулы күштеріміз бүгінде заманауи талаптарына сай қуатты, өзіне жүктелген ел қорғауға арналған міндеттерін абыроймен атқара алатын армияға айналды деп толық сеніммен айтуға болады. Қарулы күштеріміздің даму бағыттары ұлттық қауіпсіздік стратегиясында, әскери доктринасында, және қарулы күштері даму концепциясында және басқа елбасымыз бекіткен стратегиялық құжаттарда көрсетілген. Солардың ішіндегі бір маңызды бағыт ол қарулы күштерімізді озық, жаңағы заманауи қару-жарақпен, әскери техникамен жарақтандыру. Сондықтан осы бағытта қазір үлкен жаңағы экономикамыздың жағдайына қарамай үлкен жұмыс жүргізілуде. Біздің мынау қарулы күштеріміз үш түрден құрылса, сол әр түріне тиісті, керекті жаңағы ең заманауи техника алып жарақтандырылып жатыр. Оның атап айтсақ, мынау әуе қорғаныс күштеріне заманауи жаңа мынау әскери ұшақтар біз қабылданып, Ресейдің жаңағы Ресейде шыққан мынау 4+2 деген поколение, ол мынау Су-30 SM деген көп функционалдық әскери ұшақтар. Сонымен қатар мынау әскери көлік, авиация, ол C-295 деген әскери көлік ұшақтары. Осындар қолданып жатырмыз. Ол біз алып, бізге қаруландырып жатырмыз. Сонымен мынау әскери тік ұшақтар, мынау Ми-35, Ми-171 деген сондай әскери ұшақтар алынып қабылданып жатыр. Әскери теңіз күштерімізге де қазіргі заманауи ракета, зымыран кемелері қабылданып жатыр. Гидрография кемесі қабылданып, мина трау кемесі де қабылданып жатыр. Соғыстың жаңа әрекеттері әлемде болып жатқан себебінен бізге тиісті деңгейдегі жоғары кәсіби интеллектуалды кадрлар дайындау мәселесі бар. Оғанда біз жаңағы мен атаған стратегиялық құжаттарда үлкен мән беріледі. Сол себептен елбасының тапсырмасына сәйкес біздің қарулы күштерімізде кадрларды даярлауға арналған бір тұтас әскери білім беру жүйесі құрылды. Ол енді орта деңгейдегі ол жас ұлан мектептерінен бастап біздің үш әскери институтымыз бар. Сонымен жоғарыда біздің
ұлттық қорғаныс университеті, соның ішінде бас штаб академиясы бар. Жақсы, осы әңгімен жалғастырсақ, 2017 жылы қазақ қарулы күштерінің қуаты, мысалы, әлемдік әскери қуаттылық рейтинг бойынша 133 мемлекеттің ішінде 55-ші орынға тұрақтаған. Ал биылғы нәтиже бойынша біздің ел 50-ші орында жоғарылаған. Енді бір қарағанда жақсы көрсеткіш. Дегенмен тереңірек үңілетін болсақ, тағы бір мәселеге қанығамыз. Мәселен, халық саны 10 миллионға жетпейтін Беларусия осы тізімде 41-ші орында. Қазақстан неге әскери әлеуетін көтере алмай отыр? Бұл әрине әртүрлі рейтингтік салыстырма жүргізіліп отырады. Бірақ ол біздің ойымызша өте субъективтік мәселе. Өзіңіз айтқан рейтинг, әрине бізде оған қараймыз. Оны бізде талқылап, бүкіл жаңағы қандай критериялармен бізге баға қойылған зерделегеміз. Бұл агенттіктің 55 критерий бар екен. Сол жерде биылғы, өзіңіз айтқандай, рейтингіне сай біздің әскерлеріміз 50-ші орын беріп отыр. Бірақ ішіне жаңағы критерийлардың тереңірек қарасаңыз, кейбір позициялар, мәселен, мынау құрлық әскерлеріміздің қуаты әлемдегі жаңа өзіңіз айтқан 137 мемлекеттің ішіндегі 29-ші орын беріп отыр біздің құрлық әскерлерімізге. Ал әуе қорғаныс күштеріне, соның ішінде мына біздің әскери жаңағы ұшақтарымыз, солардың қуатына жаңағы рейтингтік агенттігі 20-ші орын беріп отыр. Бүкіл әлемдегі 137 мемлекеттен 20-ші орын деген өте жаңағы жақсы көрсеткіш деп есептеуге болады. Бірақ жаңа біздің осы мәліметтер рейтингте ескерілді. Сол ескеріліп отыр ғой, жаңағы 55 критерийдің ішіндегі мына біздің құрлық әскерлерімізге жалпы 29-ші орын берсе, әуе қорғаныс күштерімізге 20-ші орын берсе, 17-ші жылғы жаңағы есеп бойынша. Ал бізге енді бізге төмен тартатын көрсеткіштер ол жерде жаңағы біздің әскери теңіз күштеріміз. Өйткені ол жерде былай рейтингтің жаңағы қорытындысына қарасақ, ол жерде біздің кейбір кемелер көрсетілмеген. Ол енді білмеймін ғой қай жақтан олар жеке агенттік, ол бізден ол жаңағы мәлімет сұрамайды, алмайды. Сондықтан өздері жаңағы интернеттен ала ма, басқа жерден өздерінің мүмкіндігімен алып отыр. Егер ол мәліметті алатын олар болса, әрине орын үшін жоғарылайды. Сондықтан жаңағы тағы бір көрсеткіш өте маңызды. Бізді жаңағы төмен тартып отырған осылардың критерийларына сәйкес ол біздің жаңағы Қазақстанның аумағы, оның жаңағы біздің халқымыздың санына есепке бөлген кезде жаңағы сол өте жеріміздің аумағы мен халқының саны өте бізге жаңағы пропорцияға келген кезде өте төмен көрсеткіштер беріп тұр. Сондықтан осы жаңағы себептермен біздің әскерлеріміз жаңағы осындай 50-ші орынға көрсетіліп тұр. Жақсы, түсінікті. Енді осы аптада еліміздің әскери саласында болған тағы бір елеулі оқиға деуге болады. Ол мына елімізден бітімгерлік әскердің аттануы, Ливанға аттануы нақтылай айтқан кезде. Мына 120 жауынгер бітімгерлік мақсаттағы операцияларды орындау үшін сол Ливанға аттанды. Жалпы осы бітімгерлік миссияның Қазақстан үшін маңызы қандай, не береді? Бұны сұрап отырған себебім, әдетте бітімгерлік әскерлері бейбіт өмір сүріп жатқан елдерге емес, әскери жағдайда өмір сүріп жатқан мемлекеттерге жіберіледі. Яғни онда қауіпсіздік деген мәселе болады. Біздің сарбаздарды сонда қауіпті елге жіберу жағы, мысалы олардың қауіпсіздігі қаншалық қамтамасыз етіледі деген сұрақ туындайды көрерменнің көкейінде. Әрине, бұл өте маңызды сұрақтар. Бұл біріншіден мен атап өткім келетіні, біздің Қазақстан, біздің еліміз Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесіне сайланған кезде елбасымыз осы қауіпсіздік кеңесінде үндеуінде бір тақырып ол бітімгершілік қызметке біз Қазақстан қатысып ол бітімгершілік қызметті кеңейтілетін деген сондай үндеуі болған болатын. Осы тапсырмаға сәйкес біз үлкен жұмыс жүргізіп жаңағы соның нәтижесінде өздеріңіз білесіздер, біздің жаңағы бітімгершілік рота Ливанға жеткізіліп Біріккен ұлттар миссиясында орналасып өздеріне жүктелген міндетін атқаруға кірісті. Бұл біріншіден халықаралық деңгейде
Қазақстанның абыройын өте жоғары көтереді деп ойлаймын. Өйткені мынау әлемдегі Біріккен ұлттар ұйымының барлық мүшесіне, Біріккен ұлттар ұйымының жарғысына сәйкес әрбір мүше мемлекет осы бітімгершілік қызметте қатысуға міндетті болып саналады. Қазіргі уақытта Біріккен ұлттар ұйымының 14 миссиясы бар әлемде. Сол миссияға 150-дей мемлекет қатысып отыр. Ол да үлкен көрсеткіш. Ол шартты бүкіл мүше мемлекеттер орындап отыр. Әрине, ол әр мүше мемлекетке түскен сол жаңағы өзіне алған бітімгершілік миссия, сол жаңағы өте парасатты миссия деп ойлаймыз. Ол жаңағы әлемдегі жаңағы қауіпсіздік пен бейбітшілікті орнатуға арналған ол қызмет. Сондықтан біздің жерге Қазақстанның қазақ сарбаздарының сол жерде өзі өте үлкен үлес қосады деп есептеймін. Нақты жаңа бірінші пайдасын айттыңыз, екінші пайдасы ол әрине біздің әскерлеріміздің мына практикалық түрде өзі жауынгерлік тәжірибе алады. Өйткені мынау енді боксшылармен салыстырсақ, мынау рингқа шықпай тренировкада өзімен өзі жүре берсе ол жақсы боксшы деп айта алмаймыз ғой. Ол әрине ол жақсы боксшы деп баға беру үшін ол рингқа шығып бір спарингта көру керек. Сондықтан біз мынау әскеріміз өзіміз мына тек өзіміздің аумағымызда оқу жаттығу жүргізе бермей, мына әлемдегі жаңағы мынандай осындай қиын қақтығыс болып жатқан жерде өзін көрсетіп біліп сол жерде тәжірибе жинауға өте бізге пайдалы деп есептеймін. Жақсы, ал енді біздің елден барған сарбаздарымыз ол жақта қандай қызметтер атқаратын болады, немен айналысады? Бұл миссияның негізгі мақсаты сол Ливандағы жаңағы аумақта жауапкершілік берген жерде бейбітшілікті орнату. Күш қолданып, соғысқа қатысып, ондай оқ ату деген бұл жерде көзделмеген. Бүкіл жаңағы міндеттері Біріккен ұлттар ұйымы берген мандатында толық жазылған. Сол міндеттерге сай біздің әскерлеріміз, біздің бітімгершілер ол жерде жаңағы сол аумақта патрульдеу, жаңағы оқ атыс болмау, жаңағы қақтығысқа қатысқан тараптардың арасында оқ ату жібермеу болып жатқан жерге олар қатыстырмайды. Сол жерде бейбітшілік орнатуға сондай міндеттерін атқаратын болады. Жақсы, яғни қауіпсіздік мәселесіне алаңдауға негіз жоқ. Ал енді сарбаздарымыздың ол жақтағы жай-күйі қандай болады? Қандай жағдайлар, шарттар жасалады? Ол жерде жаңағы Ливанда миссияға біз біріншіден бұл енді бізге де Біріккен ұлттар ұйымының басшылығынан да қазақстандықтарға өте жоғары баға берген себебі біз енді ол методика жағынан жоспарлы баппен асықпай сондай қатысып келе жатқанын атап өтті. Өйткені біз енді бітімгершілік қызметімізді штабтық офицерлер мен бақылаушы офицерлер жіберуден бастасақ, қазіргі уақытта біз 20 офицеріміз сондай Африка мемлекеттерінде, жаңағы Азия мемлекеттерінде осындай Біріккен ұлттар миссияларында осындай өзінің қызметін атқарып келді. Сол екінші жаңағы қадам ол біздің мынау кішкене подразделение құралым бітімгершілік ротаны жіберу болып отыр. Бұл енді өткені біздің өзіміздің жеке жауапкершілігіміз алып отқан жоқпыз, өйткені тәжірибе жинау себебінен сондай мақсаттан жаңағы сол жерде Ливанда 1978 жылдан бастап бітімгершілік қызмет атқарылып келе жатқан Үндістан батальонының құрамына кіріп солармен бірге жаңағы қызметке үйреніп сол жерде жағдайды біліп сол тәжірибе жинау үшін сол екінші қадам сол болып тұр. Үшінші қадамды ары қарай енді біздің енді жоспарымыз бойынша енді ол заңмен белгіленген тәртіппен өзіміз жаңағы батальонға дейін сол жерге жіберуге тырысатын боламыз деп ойлаймын. Жақсы, енді біздің елімізден барған сарбаздардың әскери дайындық деңгейі қандай? Енді бұл қаншада халықаралық шара ғой. Иә, ол 2000 жылдан бері бізде мынау қарулы күштеріміздің құрамында бітімгершілік мынау батальон құрылған болатын. Қазір ол батальон қазақстандық полк болып аталады. Полк болып құрылды. Сол құрып полк 2000 жылдан бері мына бітімгершілік қызметке көптеген дайындық жүргіздік біз. Халықаралық жаңағы жаттығуларға қатысып, көп курстық дайындық өткізіп, біз өзімізде арнайы сондай оқу полигондарымыз бар. Ол жерде мына практикалық түрде жаттығу жүргізіп келдік. 2016 жылы Біріккен ұлттар ұйымының сарапшылары осы келіп біздің жаңағы Қазполкты сол дайындығын деңгейін тексеруге келіп баға беріп кетті.
Талғат Сәбитұлы, елбасы биылғы жолдауында маңызды бір тапсырма берді үкіметке, осы әскери салаға қатысты. Ол қандай тапсырма? Соны қазір бір тыңдап алсақ. Бойскаут қозғалысы сияқты сарбаз балалар жасөспірімдер бірлестігін құрып, мектептерде әскери патриоттық тәрбиенің рөлін күшейткен жөн. Елбасының осы тапсырмасына сәйкес елімізде мектептердің жанынан жас сарбаз сыныптары ашылатын болды. Бұл жайында орталық коммуникациялар қызметінде жарияланды. Енді осы сыныптар туралы айта кетсеңіз, олар қандай болады, ол сыныптарда қандай дәрістер оқылады? Расында биыл елбасы өз жолдауында балалар мен жасөспірімдердің жас сарбаз бірлестігін құруды және мектептерде әскери патриоттық жұмысты арттыру туралы тапсырма берілді. Осы тапсырмаға сай қазіргі уақытта біз барлық өңірлерде, барлық мектептерде жас сарбаз бірлестігінің филиалдарын ашу жоспарлап отырмыз. Әр мектепте жаңағы арнайы кадет сыныптарын ашуға жоспарлап отырмыз. Ол бүкіл мектептерде ашылады, орта мектептерде? Болашақта біздің жоспарымызға сай, барлық мектептерде осындай жас сарбаз бірлестігінің филиалдарын ашып, облыстарда сол мектептерде арнайы кластарды ашу, жаңағы әскери патриоттық клубтарды ашу жоспарлап отырмыз. Ол клубтардың мақсаты қандай? Ол мақсаты әрине ол жаңағы клубтар мен кластарды ол әскери патриотикалық тәрбиелі беру ол балаларға. Сол себептен біз қазір кешенді жоспар дайындап, методикалық тәсілдерін дайындап отырмыз. Сол филиалдардың жұмыстарын қазіргі біздің жоспарымызға сәйкес жергілікті әкімдердің қасында қазір жақында ғана енгізілген әкімдердің қорғаныс жөнінде көмекшілері басқаратын болады. Сол болашақта біз біздің жоспарымызға сай осы әскери патриоттық жұмыспен қазақстандық барлық жастарымызды қамтиды деп жоспарлаймыз. Жақсы, енді Талғат Сәбитұлы, өзіңіз білесіз, белгілі нәрсе ең алдымен сарбаздың рухы жоғары болу керек. Ол үшін жаңа патриоттық сезім бала күнінен сіңірілу керек бойына. Енді осы жаңа сыныптардың ашылуы осы жолдағы шаралардың бірі деп түсінуге болады. Ал енді осы дәрістерде балаларға не беріледі, қандай білім беріледі? Мен сұрағым келіп отырған осы сыныптарда, мәселен, сарбаздарымыздың бойына бала күнінен жаңағы батырлық, жаңағы рухы жоғары болуды дәріптейтін, мысалы, бізден батырлық жырларымыз, жорық жырлары осылар оқытылады ма сол сыныптарда? Жастарымыз болашақта біздің еліміздің болашағын, еліміздің қауіпсіздігін қорғауға дайын болу керек. Сондықтан осы жаңағы патриоттық клубтардың мақсаты осындай өзіңіз айтқандай ата-бабамыздың дәстүрлерімен қазіргі жаңағы өзіміздің батырларымыздың қазіргі заманның батырлары да болуы мүмкін. Олардың ұрыс тактикасы, батырлық, рух бәрі сол біздің жырларымызда тұр. Батырлық жырларында. Солардың жаңағы үлгісінде тәрбиелеу, жаңағы сосын мынау әскери қызметтің жаңағы қазіргі алғашқы дайындығын үйрету, сол мәселелер сол жерде оқытылатын болады. Ал енді әскерилеріміздің, әскери қызметшілеріміздің әлеуметтік жағдайына қарай ойласақ, бүгінгі күні қаншалықты қамтамасыз етіліп отыр? Себебі енді ең жаңағы әскери режимде өмір сүргендіктен тез көшіп қонатын, жаңағы отбасымен көшіп қонып жүретін қызметкерлердің мамандықтың бір түрі ол әскери қызметшілер. Сондықтан олар үшін әлеуметтік мәселе шешілуі маңызды деп есептеймін. Бұл мәселе қалай шешіліп жатыр? Әрине, бұл әскери қызметшілерімді әлеуметтік қорғалу өте маңызды сұрақ. Ол жоғарғы бас қолбасшымыздың ұдайы назарында болады. Сондықтан мынау осы мәселеге көп мән беріліп, үлкен жаңағы шаралар қолдануда. Нақты айтсақ, былтыр 2017 жылы елбасының тапсырмасына сәйкес әскери қызметшілердің жалақысы 25% көтерілді. Сонымен қоса әскери қызметшілердің, офицерлермен, жаңағы сарбаздардың сыныптық квалификациясына сәйкес жалақысының 30% деңгейіндегі жаңағы қосымша төлемдер төленіп отыр.
жаңағы мына тегін санаторлық курорттық емделу, тегін медициналық қамтамасыз ету. Баспана мәселесі. И әрине ең жаңағы маңызды әскерилеріміз үшін ол баспана мәселесі де шешімін тапты деп айтуға болады. Биылғы жылдан бастап мынау әскери қызметшілерді баспанамен қамтамасыз ету жаңа моделі заңмен енгізілген болатын. Біраз әскери қызметшілеріміз жақсы баспанаға ие болып жатыр, оның бәрін көріп қуанып жатыр. Бұл жаңа модельдің ерекшелігі бұл әскери қызметшілердің санатына қарамай, оның жаңағы қызмет еткен мерзіміне қарамай, барлық әскери қызметшілер мұқтаж тұрғын үйге мұқтаж әскери қызметшілерге әскери қызмет барысында жеке тұрғын үймен қамтамасыз ету болып табылады. Егер баяғыда ол жекешелендірілетін үйлер ғой. Әрине, жекешелендірілетін үй ол жаңағы әрбір өз қалаған таңдаған өңірінде ол өзі жаңағы өзінің таңдаған қалаған жерінен таңдаған қалаған пәтерін немесе үйін жаңағы сатып алуға мүмкіндік беріп отыр. Ол қашаннан бері болып жатыр? Ол бірінші осы жылдың бірінші қаңтарынан бастап заң күшке енгізілді. Сол енді осы жұмысын бастап келе жатыр. Жақсы, рахмет. Енді еліміздің әскери өнеркәсібіміздің дамуы қай деңгейде? Мысалы, біз елімізде өндірілген техниканы сырт елдерге сата алып жатырмыз ба? Қазіргі уақытта біздің әскери отандық әскери өнеркәсібімізде дамып келе жатыр деп айтуға болады. Қазір бізде енді былтырғылары бір 40-тан астам зауыттары бар. Ол әртүрлі жаңағы әскери өнімдерді шығарады. Солардың ішінен атап өтетін болсақ, ол әрине мынау брондалған дөңгелектік машиналар Арлан деген Бізде жасалған. Қазір біздің қару күштеріміз онымен жарақтанып отыр. Қай елдерге сатылды? Ол енді қазір енді 1-2 жыл ғана болды. Енді жаңағы онда шығарылып бізге жаңағы жарақтанып отырғаны. Енді мынау енді қазір жаңа құрылған қорғаныс және аэро ғарыш министрлігі ол мәселемен қазір айналысып отыр. Бұлар Арланнан басқа қазір 8-8 деген жаңағы осы зауытта барыс деген жаңа брондалған машина шығаруға жоспарланып отыр. Ол да оның қуаты одан да күшті болады. Сонымен басқа жаңағы өзіміздің өнеркәсіп отандық өнеркәсіпте жаңағы біздің ракет зымырандық жаңағы кемелерді шығарады. Жақсы, енді соңғы сауал, мына шекарада немесе іште қақтығыс болған жағдайда қазақ қорғаныс күштері қаншалықты дайын? Жалпы экстремистік топтармен күресте қандай жұмыстар атқарып жатыр бүгінгі күні? Мен жоғарыда айтып кеттім, қазір менің ойымша біздің қарулы күштеріміздің қуаты өте жоғары. Біз жыл сайын мынау әскерлерімізді жауынгерлік даярлығына өте үлкен мән беріледі. Мынау соғыстардың, қақтығыстардың әртүрлі жаңағы әдістеріне сай дайындық, әскерлеріміз дайындығы жүргізіліп отырады. Сондықтан солардың ішінде жаңағы неше түрлі мынандай мүмкіндіктерді қарастырылып, мына экстремистсіз айтқанда экстремистерге, террористерге қарсы сондай қандай бізден әдістер, тәсілдер қолданылатын, оның бәрі бізде жаттығу, күнделікті жаттығуда жүргізіліп жатады. Сонымен қатар біздің жаңағы тиісті мемлекеттік органдар, өзіміздің қарулы күштеріміздің де органдары ондай мәселені арқашан талдап зерделеп отыратын құрамдары бар. Сондықтан біздің әскерлеріміз экстремистік топтарға тойтарыс беруге дайын. Бірекелді, қашанда солай болғай. Еліміздің аспаны әрдайым ашық болсын деген тілекпен сұхбатымызды осы жерден аяқтайық. Әңгімеңізге көп рахмет. Рахмет. Бұл еліміздің қорғаныс министрінің орынбасары генерал-лейтенант Талғат Мұхтар Мырзаның ерекше көзқарасы. Сұхбатымыз осы жерден тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыз.